келер жылдың 1 қаңтарынан зейнетақының ең төменгі мөлшері 48 032 теңгеден 53 076 теңгеге дейін көтерілуі мүмкін. Бұл туралы ашық НК сайтында талқылауға шығарылған Қаржы министрлігінің 2023-2025 жылдарға арналған республикалық бюджет жобасында көрсетілген. 2023 жылғы 1 қаңтардан бастап жалақының ең төмен мөлшері 60 000, мемлекеттік базалық зейнетақы төлемінің ең төмен мөлшері 21 907, ал зейнетақының ең төмен мөлшері 53 076 теңге болып бекітілсін. Сонымен қатар жасына байланысты және еңбек сіңірген жылдар үшін зейнетақы төлемдеріне жұмсалатын қаражат 2023 жылғы 1 қаңтардан бастап 10,5%-ға көтеріле отыратыны белгіленсін. Сонымен бірге келесі жылдың қаңтарынан айлық есептік көрсеткіш мөлшері өседі. Биыл ол 3180 болса, 2023 жылы 3450 теңге болады. Бюджет жоспарына сәйкес ең төменгі күнкөріс деңгейі 40 567 теңге болып бекітіледі. Қоғамдық талқылау мерзімі қыркүйектің 8-іне дейін.